Ақмола облысында тағы 3 ауданда құс тұмауы расталды. Бұл туралы соңғы ақпаратмен телефон арқылы байланысқа шыққан әріптесім Айдарбек Айтмұхамбетұлы айтып беруге дайын. Айдарбек, қайырлы күн. Өңірдегі ахуал жайлы бізге толық баяндап берсеңіз. Қайырлы күн, Динара Армағайын. Ветеринария басқармасы берген соңғы мәлімет бойынша Ақкөл, Сандықтау және Целиноград аудандарында құс тұмауы анықталды. Осылайша барлығы 9 ауданда індет расталып отыр. Қазіргі таңда тек Жарқайың, Астрахан, Бұланды аудандарында карантин жарияланған. Қалғандарында қаулы дайындалып жатыр. Жалпы Солтүстік Қазақстан мен Қостанай облыстарына қарағанда жағдайды қалыпты деуге болады. Бұл туралы ветеринария басқармасы басшысының орынбасары Талғат Жүнісовтен сұхбат жазып алған едік. Соған зерт алайық. Қазіргі уақытта құс тұмауы бойынша жағдай тұрақты деп айта аламын. Неге десеңіз, кешегі күнгі мысалы құстың тұмауынан 1132 бас өлсе, бүгінгі жағдайда 1139 бас өліп тұр. Бұл дегеніміз 7 бас бір күнде. Және бұл біздің мал дәрігерлері вакцинациялау, дәрілеу жұмысын бір жұма 10 күннің ішінде аяқтайды деп ойлаймын. Содан кейін құстың өлім жітімі тоқтатады деп ойлаймын. Жұқпалы ауруды одан әрі таратпау үшін екпе егу шарасы жүргізіліп жатыр. Қазір 174.000 вакцина салынған. Сонымен қатар Жақсы, Есіл, Шортанды, Біржан-Сал аудандары мен Сепногорск қаласында да құстар өлген. Онда өлекселерден қан алынып, Нұр-Сұлтан қаласына сараптамалық зертханаға жіберілді. Әзірге мендегі бар ақпарат осы. Динара. Ақпаратыңызға рахмет. Біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз.